таққан ару. Түн батты, аспанша айдай ашық, айдай сұлу, айсұлу аспандағы жұлдыздарға қарап, осы жұлдыздардың моншақ сақина сырға білезік тақсам деп армандайды. Қолын көтерсе жетпейді, бәлкім аспанға ұшсам ба деп те армандайды. Айсұлу бір кезде алыстағы көлде шомылып жүрген, басында тәжі бар сұлу ақ қуды көреді. Сұлулығына қатты тамсанып қызығады. Су шетіне келіп, көлді тізесіне дейін кешіп, аққумен тілдеседі. Өзінің арманын аққуға жасырмай айтады. Көлдегі аққу Айсұлудың айтқанына келісіп, арқасына қондырып, аспандағы айға алып барады. Міне, жұлдыздардың анасы осы дейді. Сұлу айға отырып, онымен сөйлеседі. Айсұлудың жұлдыздарға деген сүйіспеншілігіне қатты риза болады. Өзінің жарқыраған жұлдыздарынан тәж, моншақ, сырға, сақина, білезік, тіпті аяқ киіміне дейін тағып береді. Жарқыраған Айсұлуды ай өзі жерге әкеліп түсіреді. Айсұлу ерекше қасиетке ие болады. Басқан жері жарқырап кетеді. Күндіз түрлі түсті болса, түнде жұлдыздай жымыңдап, жер бетіне жарық шашады. Содан бері қаншама жылдар өтсе де, жердегі гүлдер аспандағы жұлдыздармен бірге жымыңдаса, тілдесіп, тату-тәтті ғұмыр кешеді.